Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі, қымбатты қазақстандықтар. Биылғы жыл мерекеге толы жыл болды. Солардың бірі Қазақстан Халқы Ассамблеясының 25 жылдық мерейтойы. Осы мерейтоймен барлық қазақстандықтарды құттықтағым келеді. Ассамблеяның негізгі мақсаты достық, татулық, ауызбірліктілік, біртұтастық. Айта берсек толып жатыр. Сол жақсы қасиеттер ұзағынан болсын. Мәңгілік елдің мәңгілік бетке ұстар мақтаныш мерекесі болсын дегіміз келеді. Олай болатын болса, осы тамаша мерекемен Корей орталығының төрайымы Клара Александрқызын құттықтап, мынау челленджді сол кісіге тарту етіп, сол кісі ары қарай жалғастырса деген ойым бар. Олай болатын болса, Клара Александрқызы, сізге және барлық қазақстандықтарға осы әнімді тарту етем. Қабыл алыңыздар. Жайлауында жүрген жігіт бағып қой, дос келді деп жасап жатыр анық той. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, нағыз қазақ осы міне танып қой. Сәйгүлікті құйрық жалы таралған, сүйетұғын қазақ осы қараңдар. Қазақ осы күй шығарып ән салып, көкпар тартып қыз қууға жаралған. Қазақ осы дала дейтін, күн дейтін, қазақ осы өнер алды тіл дейтін, қазақ осы қарасың ба, ақсың ба, қоңырсың ба, жатырқауды білмейтін. Қазақ осы қарасың ба, ақсың ба, қоңырсың ба, жатырқауды білмейтін. Мереке мерекеге, той тойға ұлассын ағайын.